Солтүстік Қазақстан облысында цифрландыру күндері аяқталды. Шара ауқымды форуммен тәмәмделді. Жиында Астана Хаб технопаркі, жергілікті университет және оқушылар сараймен меморандумға қол қойды. Алдағы уақытта қабылданған келісім шарт аясында бірқатар бірлескен жобалар жүзеге асырылмақшы. Өмірімізді интернетсіз елестету қиын, себебі біз қазіргі таңда ғаламторды күнделікті пайдаланамыз. Соның көмегімен бір талай дүниені үйден шықпай-ақ тындырамыз. Бірақ бүгінгі заман игілігі кей жерлерде жөнді жұмыс істемейді. Әсіресе ауыл аймақтарда. Осы күні өзекті мәселені цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі бір жақты етіп жатыр екен. Біз былтыр Қазақстанның барлық елді мекендерін аралап шықтық. Нәтижесінде 195 ауыл интернетке қосылды. Ал биыл 700-ге жуық селоға ғаламтор жетеді. Келесі жылы да жұмыстар қарқынды түрде жүргізіледі. Енді IT саласына келейік. Қазір өкіні еліміздің ірі қалаларында инновациялық технологияларды пайдалану деңгейі артып келеді. Неге? Сөйсек, білікті кадрлардың барлығы Нұр-Сұлтан және Алматы шаһарларына ағылады екен. Бұл бағытта Петропавлдың да болашағы зор, дейді сөз алғандар. Цифровизация, она есть по сей день. Негізінен IT компаниялар қазіргі таңда еліміздің көптеген өңірлерінде ақырындап дамып келеді. Менің ойымша Петропавлда да жақсы жұмыс істеуі тиіс. Себебі сіздерде барлық қолайлы жағдайлар жасалған. Оған қоса дарынды жандар да жеткілікті. Осындай дарынды жандардың бірі Жанат Омаров. Азамат жуырда команда құрып, шағын үшді контрол кезет деп аталатын компания ашқан екен. Біз Петропавл қаласын цифрлайтын боламыз. Кейін шахардың үшді форматындағы мобильдік қосымшасын жасаймыз. Оны кез келген тұрғын пайдаланатын болады. Жаңашылдық арқылы адамдар ұсыныстары мен шағымдарын көпшілікке жеткізбек. Бұдан бөлекте жұмыстарды қолға аламыз. Айта кетейік, ауқымды жиында Астана Хаб технопаркі біздің университетімізбен және оқушылар сараймен меморандумға қол қойды. Алдағы уақытта бұл келісім шарт аясында бірлескен жобалар жүзеге асырылмақшы. Дана Сәлімқызы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.